Жалғастырайық. Еуразия ұлттық университетінің ақпараттық насихат тобы Көкшетауға барды. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінде болып, Қазақстан 2050 стратегиясын түсіндірді. Ғалымдар мемлекеттік тілдің дамуы латын әрпіне көшу мәселесіне де тоқталды. Мұнан өзге Еуразия ұлттық университетінің ғалымдары облыс әкімдігіндегі курортты аймақтың энергетикалық инфрақұрылымын жасыл технологияға ауыстыру жайында хабарлады. Жоба бойынша Зеренді және Бурабай кенттерінің жылу қазандықтарын биожылытқышқа алмастыру көзделген. Жел мен күн энергиясын қолдану әдісі де ұсынылған. Университет өкілдері өзге де мәселелер бойынша бірлесіп жұмыс істеуге дайын. Тек өңір тарапынан ұсыныстар түссе. Мұның сондай-ақ Экспо 2017 көрмесін ұйымдастыруда да пайдасы зор. Қалымдарымыздың мына үлкен ғылыми проблемаларды шешудегі жетістіктері бар. Сол проектілерді алып кеп осында презентация жасап көрсеттік. Әкімшіліктің қызығушылығы туды. Біз сол әкімшілікке көмек ретінде әсіресе мына Зеренді, Шортанды, Бурабай өңірінің экологиясын тазартуға әсер ететін технологиялардың жаңа үлгілерін ұсынып отырмыз. Бұл әрі қарай тығыз байланыста жұмыс жасалатынына көз жеткізіп отыр.